Қайырлы күн, басты ақпарат арна жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра. Ресейдің Тюмен қаласында Ирак және Левант ланкестік ұйымының мүшелеріне қарсы арнайы операция жүргізіліп, екі содырдың көзі жойылды. Мәліметке қарағанда олар қоғамдық орында ланкестік әрекет жасауды жоспарлаған. Осы туралы ақпар түскеннен кейін қауіпсіздік күштері содырлар тығылған жер үйді қоршап, ланкестердің берілуін талап етті. Бірақ қаскөйлер арнайы қызметтің сарбаздарына оқ атып қарсылық танытты. Арада атыс басталып, ланкестердің көзі жойылды. Қазір ланкестік топтың құпия әрекеттері тексеріліп жатыр. Бразилияның Рио-де-Жанейро қаласында көп қабатты екі тұрғын үй құлап, екі адам қаза тапты. Тағы 8 тұрғын жарақат алды. Қазір апат орында іздестіру-құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Үйінділер астында қанша адамның басылып қалғаны туралы ақпар жоқ. Бірақ мәліметке қарағанда бұл үйлерде кем дегенде 4 отбасы тұрып келген. Бірден екі ғимараттың құлауына не себеп болғаны белгісіз. Жергілікті билік олардың заңсыз салынғанын және құрылысқа қылмыстық топтың қатысы бар екенін мәлімдеді. Бұдан бөлек бірер күн бұрын шаһарда жауын бір күн бойы нөсерлі етіп шаһарды су басқан еді. Қазір оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Ел жаңалықтары. Жағалау әскери полигонында оқу-жаттығу өтті. Сарбаздар қапшаға су электр станциясын шартты түрде қарулы топтан азат етті. Ақсы қатты Іле өзенін кесіп өтіп, кедергілерді еңсерген отан қорғаушылар тапсырманы толық орындады. Тақырыпты тілші тарқатады. Сценарий бойынша заңсыз қаруланған топ Іле өзеніндегі көпірді қиратып, Қапшағай су электр станциясын басып алды. Бұйрық беріле сала сарбаздар Ілені бетке алды. Жағалауды тазартып, жасырынған миналарды жойды. Жағалау жасырылған зарылғыш заттардан тазартылған соң, брондалған техника тізгіндеген сарбаздар Іле өзенінің арғы бетіне жүзіп өтіп, қаруланған топты жоюға кірісті. Бас мақсат елдің өміріне қауіп төндірген топтың көзін жою. Десанттық шабуылдаушы екі батальон өзеннің арғы бетін жан жақтан соққылады. Қарулы топтың негізгі үшін тойтарған соң жылдам құрастырылмалы көпірді пайдаланып, жаяу әскерге жол ашты. Мұндай көпір 60 тоннаға дейінгі жүкті көтере алады. Десантный штурмовой батальон. Біздің десанттық шабуылдаушы батальон Іле өзенінде алғаш рет жаттығу өткізіп отыр. Көңілге керемет. Себебі мұндай шаралар сарбаздардың әскери дайындығын шыңдайды. Өздеріңіз көргенде біздің сарбаздар тапсырманы толық орындады. Ал әскери жаттығудың бағасын қорғаныс министрлігі мен жаттығу басшылары береді. Әскери жаттығуға арнайы келген еліміздің қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев десанттық шабуылдаушы батальонның шұғыл әрекетіне жоғары баға берді. Сарбаздар мұндай қиын тапсырманы алғаш рет орындағандарын айтады. Аршын Кемелжан, Ерлан Әбжанов, хабар 24, Алматы. Айдынды Алакөлге жаңа ұшақ ұшатын болды. Қосымша әуе рейсі туристердің уақытын үнемдеп, оларға жол азабын тартқызбайды. Әуе кемесі алғаш рет Талдықорғаннан Үшаралға жолаушы тасымалдады. Біздің арнаның тілшісі Шыңғыс Қалиден де көпшілікпен бірге туристік аймаққа барып қайтты. Алматы облысының әуе компаниясы қаңтар айында қос бірдей ұшақпен толыққан болатын. Чехияда құрастырылған әуе кемесін тізгіндеу үшін инженерлік құрам екі ай бойы оқу-жаттығудан өтті. Білім білігін арттырып, тәжірибесін толықтырған мамандармен бірге бізде алғаш рет көкке көтерілмекпіз. Талдықорғаннан Үшаралға ұшамыз. Сәлеметсіз. Міне қазір біз Асқар таулардың ақша бұлттардың үстінде шамамен 4000 метр биіктікте ұшып бара жатырмыз. Бізбен бірге 19 адам бар. Саяхатшылар үшін билет құнының 30% мемлекет субсидиялап отыр. Сондықтан Талдықорған мен Үшаралға 6000 теңге көлемінде, ал Үшарал Алматы бағытында 10000 теңгемен баруға болады. Мемлекет ұсынған жеңілдікті пайдаланып жолға шыққан жолаушылармен сұхбаттасып көрелік. Саламатсыздар ма? Ең тиімділігі бұл рейстің ең біріншіден осы ұшақтың жеңіл көтерілгені. Мен Қазақстан қалалары арасында көп ұшқандықтан мұндай жеңіл самолетпен бірінші рет шығып отырмын жолға. Өте ыңғайлы екен, барлығы жақсы. Алғаш рет жаңа ұшақпен ұшып отырмыз жанұямызбен. Енді қуанышты жағдай, жақсы әсер алып отырмыз. Уақытымызды үнемдеп, тез арада баратын жерімізге жететін мүмкіндік туындағанына қуаныштымыз. Талдықорғаннан шыққанымызға міне 50 минутқа жуықтағаннан кейін Үшаралға келіп қондық. Аман есен жеткен жолаушыларды арнайы делегацияға салды. Рахмет. Ассалаумағалейкум. Қазір шамамен 40 минуттан кейін мына әуе кемесі қайтадан көкке көтеріледі. Талдықорғанға қартай бет алады. Ал оғынға дейін біз ұшқыш экзаменатор Эржей Нойбауырден сапарымыз жайлы сұхбат алып көрмекпіз.
Шу барысында қандай да бір тосын жағдай болды ма, қалай өтті? Все прошло хорошо. Барлығы жақсы өтті. Жеңіл көтеріліп, жұмсақ қонды. Тәжірибелі ұшқыш командир барлығын дұрыс жасады. Біз ұшақты басқаруды одан әрі үйренуіне көмектесеміз. Су жаңа ұшақтың Талдықорған Үшарал бағытындағы алғашқы жолаушы тасымалдаған сапары міне осындай болды. Енді бұл әуекемелері Үшарал Алматы бағытында және Талдықорған аралығында туристер тасымалдайтын болады. Ақтөбелік дәрігерлер өткен жылы қауіпті ісік шалған 2000-нан астам азаматқа операция жасады. Жалпы соңғы жылдары бұл дертке шалдыққандардың өмір сүру көрсеткіші 45%-ке артып отыр. Бұл дәрігерлердің кәсіби біліктілігін шыңдаумен қатар материалдық-техникалық базаны нығайту нәтижесінде қол жеткізілген жетістіктер. Толығырақ тілші бейнематериалында. Бұл емделушінің өкпесі қабыны бастапқы зерттеулердің барлығы қауіпті ісік болуы мүмкін деп көрсеткен. Тиісті сынамалар алынып, бақылау жүргізілген соң хирург мамандар іске кірісін. Қазіргі таңда бірден пышаққа жүгінбестен бұрын эндоскопиялық операция жасауға мүмкіндік бар. Бұл әдіс дертті азаматтың санаулы күн ішінде аяғына тұрып кету үшін тиімді. Мәселен, өткен жылы медицина орталығында 200 операция эндоскопиялық жолмен жасалған. Иногда бывали случаи, что это и доброкачественного опухоль. Кегіздері ісік қатерсіз болып жатады. Мәселен, туберкулома. Мұндай жағдайда денедегі 3-4 тесік арқылы анықтап, тиісті диагноз қойылады, одан әрі емдеуге жөнелтеміз. Ал хирургиялық операцияның ізі тез арада айығып кетеді. Хирург мамандардың ағзадан алған сынамасы сол мезетте зерттеуге жөнелтіледі. Санаулы минутта нәтижесі белгілі болды. Өкпедегі дақ қатерлі ісік емес. Операцияны тоқтатып, науқасты одан әрі дәрі-дәрмекпен емдеуге болады. Бұл жерде бір мезгілде 4 операция жасауға мүмкіндік бар. Дәрігерлер тіпті күніне 10-15 операцияға дейін жасаған кездері болған. Батыс аймақтағы ең ірі медицина мекемесі болғандықтан бұл жерге дертіне ем іздеп Атырау, Маңғыстау және Батыс Қазақстан облысынан да адамдар келеді. Негізінен онкологиялық дерттермен күресуге машықтанған бұл орталықта өткен жылы 2100 операция жасалды. Оның 238-і жүрекке. Әлемнің үздік медицина мекемелерімен тұрақты түрде өткізілетін тәжірибе алмасу дәстүрі мамандардың да біліктілігін біршама арттыруға мүмкіндік берді. Нәтижесінде ауруханада дертінен көз жұмған жандар саны 7%-ке азайды. 27-сіне түстім. Содан бастап қарады. Бәрі жақсы. Төртіне операция болды. Міне бүгін өзі шығып, бәрі жақсыға ризам. Дәрігерім Олжас Нұрланович деген, соған алғыс айтамын. Өмірімді құтқарған сол. Ауырып ем іздегенше ауырмаудың жолын іздеу абзал дейді дәрігерлер. Әсіресе қатерлі ісікті неғұрлым ерте анықтау маңызды. Бұл орайда позитронды эмиссиялық томография орталығының құрылысын айта кеткен жөн. Шетелдік инвесторлар мен әлемнің үздік медициналық мекеме өкілдері өңірдегі жаңа нысанды жан-жақты қолдауға әзір. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24. Цифрлық Қазақстан бағдарламасы тәртіп сақшыларының жұмысын жетілдіріп, тұрғындардың уақытын үнемдеуге септігін тигізуде. Құқық бұзушылық хаттамаларын планшетте толтырып жүрген өскемендік тәртіп сақшылары осылай дейді. Сандық форматқа өту арқылы қоғам тыныштығы мен қауіпсіздігін күзететін азаматтар қағазбастылықтан арыла бастады. Бүгінгі күні облыс орталығындағы жол патрульдік қызметкерлердің қолында жалпы 100-ден астам планшет бар. Жыл басынан бері дәл осы құрал көмегімен 23 000-нан астам әкімшілік құқық бұзушылық деректері бойынша құжат рәсімдеді. Яғни бұл электронды планшетке полиция қызметкерлерінің құқық бұзушының жеке сәйкестендіру нөмірі және мемлекеттік нөмірі енгізіледі. Бұл деректерді енгізілгені бастан құқық бұзушының яғни толық деректемесі, аты жөні, тұрғылықты жері және бұдан да бұрын салынған әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы және де көлік құралына тыйым салынған немесе тыйым салынған емес туралы ақпараттың бәрі шығарылады. Жайық өзенінде балықтың қырылуын кешенді түрде зерттеу қажет. Атырауда парламент сенатының депутаты Сәрсенбай Еңсегеновпен болған жүздесуде қоғамдық ұйымдар мен балық шаруашылығының мамандары өз ойларын ортаға салды. Естеріңізге сала кетсек, былтырғы желтоқсан айында Атырау облысында 135,5 тонна балық қырылып қалған болатын. Су маржандарының не себептен өлгені туралы әлі күнге дейін нақты мәлімет жоқ. Себебі тергеу-тексеру шаралары баяу жүруде. Қазіргі кезде бақылаушы органдар тексеру жүргізу үшін міндетті де прокуратура органдарының рұқсатын алу керек. Ал бұған бірнеше күн уақыт кетеді. Мынау төтенше жағдайлар қалыптасқан кезде, балықтардың жаппай қырылуы болған кезде бақылаушы органдар бұлар тез арада тергеуге кірісу керек.
Елімізде тұрақтылық болу үшін заңды президентті сайлап алуымыз керек. Бұл саяси науқанда да еліміздің әр азаматы өз таңдауын жасауы тиіс. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ректоры Ғалымғайыр Мұтановтың пікірі осындай. Демократиялық жолмен сайланған президент, біріншіден халық өзінің, жаңа мен айтқандай, қатысын, өзінің конституциялық правасын көрсете алады, басқа жағдайда болады. Және де ішкі де және сыртқы саясат бойынша қарайтын болсақ, екі жақтан да нақты айқындық, сонымен қатар жақсы перспективалық мүмкіндіктер туатынына мен сенімдімін. Қостанай облысында 600-ден астам үкіметтік емес ұйым бар. Бүгінде сол азаматтық сектордың белсенділігі жоғары. Алдағы кезектен тыс президент сайлауына қатысты алғашқы үн қатқандардың бірі де осы қоғамдық ұйымдар. Олар аймақ орталығында бас қосып, маңызды саяси шара қарсаңында атқаратын жұмыстарын пысықтады. Мы общаемся с людьми. Біз халықпен жиі жүздесіп, тығыз байланыста жұмыс істейміз. Сондықтан бұл сайлаудың еліміз, жұртымыз үшін маңыздылығы жоғары екендігін үкіметтік емес ұйымдар көпке жеткізіп, түсіндіре алады деп ойлаймын. Билік пен бұқара арасындағы алтын көпір екеніміз осы кезеңде айқын көрініс табуға жет. Теміртаудағы тарихи өлкетану мұражайында ерекше кітаптар көрмесі ашылды. Экспозиция Фаренгейт бойынша 61 градус деп аталады. Дәл осы температурада кітаптар ұзақ сақталады. Көрімендерге 18-19 ғасырларда жар көрген фолианттар сұнылды. Неміс және поляк тілдеріндегі дүние әдебиетті мұражай қорына қоныс аударушылардың отбасылары табыс еткен. 1908 жылы шығарылған тригонометрия оқулығы ерекше қызығушылық тудырады. Бастапқыда оны математика пәнінің мұғалімі қолмен жазып, содан кейін Фоксимельдің көмегімен көбейтілген. Көрмеде ұсынылған тағы ерекше бір кітап бірнеше жыл жергілікті ғалымдардың дауын тудырған екен. Оқулы қарап тілінде жазылған. Және ұзақ уақыт бойы мамандар бұл туындыны Құран кітабынан үзінді деп болжаған. Книгу нам дарил помощник имама нашего. Бұл кітапты біздің қала имамының көмекшісі сыйға тартты. Сөйтсек, бұл Құран кітабы емес екен, бірақ мұсылмандардың әдет-ғұрыптары мен негізгі әрекеттерін түсіндіретін діни кітап. Бұл Құран емес, бірақ бұл ежелгі тарихи жәдігер. Ақтөбеде бала дауысы ұлттық балалар ән байқауының 4-ші маусымына іріктеу өтіп жатыр. Қала мен аудандардан 200-ге жуық жеткіншек бағын сынауға келді. Ең үздіктері музыкалық колледждерде кәсіби білім алып жатыр. Ақтөбедегі шығармашылық академиясында өткен іріктеу кезеңіне жасы 12-ден аспаған өнерлі балалар жиналды. Қазылар алқасы оларға әртүрлі бағыттағы әндерді шырқатып, вокалдық қабілеттерін сынап көрді. Топ жарып шыққан үміткер жобаның ақтық сында өнер көрсетеді. Қатысушылар мен кәсіби музыканттар жұмыс істейді. Ал бала дауысы 2019 байқауының жеңімпазы жоғары оқу орнының гранты мен Диснейлендке жолдама алады. Мен үш ән дайындадым. Бірі қазақша, бірі ағылшынша, бірі орысша. Бұл конкурсқа дайындық өте жақсы өтті, өте жақсы дайындалдым. Бұл конкурс маған жеңіс үшін керек емес. Бұл конкурста жеңіс ең бастысы емес, ең бастысы қатысу. Себебі ол маған өте көп тәжірибе береді. Ол менің болашақ өміріме көп деген өзінің үлесін қосады деп ойлаймын. Биылғы байқауымыздың іріктеудің ерекшелігі бізде балалармен бірге ата-аналар кіре алады тыңдалымға, өздері тыңдай алады балалардың қалай ән айтқанын, қалай өзінің өнер көрсеткенін, барлығын ата-аналармен қосылып, яғни біздің әділқазыларымыз тыңдап көрермен болады. Және де біздің ақтық финалымыз 25-27 қазан айында Алматы қаласында Республика сарайында өтеді. Бұрын соңды болмаған біздің 17 финалистеріміздің қатысуымен және эстрада жұлдыздарының қатысуымен спектакль мюзикл қойылады. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпаратқа арнаған қосулы болсын.